Қазақ халқының айтулы кемеңгер билерінің бірі қаз дауысты Қазыбек би Сырдария жағалауында дүниеге келіп, жастық шағын Қаратау, Ұлытау атырабында өткізген. Қазыбектің әкесі Келдібек те кезінде ел даусына қаратқан би болыпты. Қазыбек есімі Ақтабан шұбырынды, Алқакөл сұлама атанған. Жоңғар басқыншылығына қарсы күрес жылдары екі елдің арасын бітістіруші батыл елші, парасатты мемлекет ретінде әйгілі болған. Қалмақ ханына елшілікке барғанда жасқанбай, өз ойын жалынды сөздермен бұршақтай жаудырып, мірдің оғындай өткір сөздермен жоңғар ханының аузын аштырмай, тұтқындағы ұл қыздарды босатып алады. Қалмақ ханы Қазыбектің саңқылдаған даусына орай қаз дауысты Қазыбек деген ат береді. Қазыбек бидің елшілігі. Бір жолғы елшілік сапарда жоңғар ханы Қалдан Серен қазақ елшілеріне: «Я, қазақтар, неменеге келдіңдер? Айтатындарыңды айтыңдар да елдеріңе қайтыңдар» депті. Сонда босаға жақта жайғасқан жетелі жеткіншек Қазыбек лып ете көтеріліп кеп қонтайшыға шоқтай жаңа көздермен тесіле қарап тұрып: «Біз қазақ деген мал баққан елміз. Бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Ешбір дұшпан басынбаған елміз. Басымыздан сөзді асырмаған елміз. Досымызды сақтай білген елміз. Дәм тұзды ақтай білген елміз. Аз қақтаған хан болса, хан ордасын таптай білген елміз. Атадан ұл туса құл боламын деп тумайды. Анадан қыз туса күң боламын деп тумайды. Ұл мен қызды қаматып отыра алмайтын елміз. Сен қалмақта біз қазақ, қарпысқалы келгенбіз. Қазақ қалмақ баласы, табысқалы келгенбіз. Танымайтын жат елге танысқалы келгенбіз. Танысуға көнбесең, шабысқалы келгенбіз. Сен Қабыланда, біз арыстан, алысқалы келгенбіз. Жаңа үйреткен жас тұлпар, жарысқалы келгенбіз. Тұтқыр сары желім біз, жабысқалы келгенбіз. Сен темірде біз көмір, еріткелі келгенбіз. Екеліктің лағын теліткелі келгенбіз. Егесетін ер шықса, еліткелі келгенбіз. Берсең жөндеп бітіміңді айт, не тұрсатын жеріңді айт, деп келбетті келген жас бала сұңқардай саңқылдаған даусымен түйдекті, жалынды сөздерді жаудыртыпты. «Балам, атың кім?» дейді сонда Қалдан Серен. «Атым Қазыбек, әкем Келдібек би, ұлтым қазақ, руым қаракесек» деп жауап беріпті. Ендеше даусың қаздың даусынай қаңқылдап шығады екен. Есімің қаз дауысты Қазыбек боп қайта жаңғырсын деп оның қанаты бар тұлпар, өркеші бар нар, заңғары бар тау екендігін Қабылан түсті қонтайшы түсініп, түсі жылып шыбықтай иіліпті. Сонымен екі жақ бітімшілік, бейбітшілікте уағдаласады. Осылайша ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен қатар, от ауызды, орақ тілді бабаларымыздың мәмлеге келуінің арқасында ұлан ғайырдала көздің қарашығындай сақталып, бізге аманат ретінде табысталды. Міне, бүгінде сол бабаларымыз аңсап, көре алмай кеткен тәуелсіздіктің ақ таңының атқанына да 30 жыл. Ендеше мен де осы тақырып төңірегінде ой толғап көрейін. Мен көгінде байрағы желбіреген, Азияның кіндігінен ойып тұрып орын алған, ұлан байтақ даланы мекендеген қазақ деген ұлы халықтың перзентімін. Тамырын тереңге жайған тарихымызға көз жіберсек, еліміздің ел болып қалыптасуына мыңдаған жылдар кеткеніне көз жеткіземіз. Сонау ғасырларда бұл қиыншылықтар батырларымызға, елім деп еңіреген әрбір қазақтың маңдайына тікенектей тисе, біздерге, яғни қазіргі жастарға мамықтай тиюде. Пай, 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 киелін еткен жер. Батырлар дүрілдеп өткен жер, тұлпарлар дүбірлеп төккен тер, деп қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаев жырлағандай, бұл өлке нені көрмеді десеңізші. Ғасыр ағынымен қанды шайқасты да, қой үстінде боз торғай жұмыртқалаған бейбіт өмірді де, өзге мемлекеттердің үстемдік етіп, билік жүргізуінде бірін-бірі жеуге дейін барған аштық заманды да көрді. Келешек ұрпаққа мұра етіп жеткізу үшін тасқа қашап, хатқа қаттап та жазып кетті. Бұл қазақ халқының іргесі сөгіліп, бірлігі мен ынтымағы кетпеу жолында дала заңгерлері Төле би, Қазыбек би, Әйтеке билерде тер төкті.
аш отырсақ та азат болсақ екен, аз ұйықтасақ та тынығып тұрсақ екен деген арман ақ сүт пен қандарына дарып, зарлы тілекпен жүректеріне сіңген еді. Бес қаруын босағада байлап ұстап, аттан жау шапты деген сөздер ата-бабаларымыздың қаншама бақытын ұрлады. Қаншама арқа сүйер ерлерінен, асықты жүліктей ұлдарынан айырылған аналарымыздың көз жасы тарихтың алқымында тас болып қатты. Міне, өткенге салауат айтып, тәңір тарту еткен тәуелсіздігімізге де 30 жыл толды. Еліміз еңселі, туымыз тұғырлы, тәуелсіздігіміздің баянды болуын тәңірден қос қолдап сұраймын. Сыр сандығымның бір пернесін басып, сырымды ашып, ой толғадым. Жігерсіз айтсам жетілмегенім болар. Асып айтсам, абайша айтсам, жас жүрек жайып саусағын талпынған шығар айғалыс деп ұғарсыз. Елім деп, жерім деп, отаным мен отбасым деп соғатын жұдырықтай жүрегім бүгінше осылайша шаттанады.